Кезекте эксперимент электролиз тақырыбына арналат. Бұл электролизде біз натрий бромиді тұзын ерітіндісіне электролизге шығатуды көрсетеміз. Алдымен натрий бромидін біз суға ерітіп, ерітінді дайындап алдық. Енді осы ерітіндіден натрий бромидін электролиз кезінде үш түрлі зат бөлінеді. Яғни натрийдің катионда сутек, анионда бром және де ерітіндіде натрий гидроксиді пайда болды. Енді осы заттардың пайда болғандығын көрсететін, үшеуінде пайдаланып көрсететін бізде фенолтарин ерітіндісін қосамыз осы эксперимент үшін. Аздаған мөлшерін қоссақ жеткілікті. Фенолтарин бізде шыққан сілтінің бар және жоқ, бар жоғын анықтап беретін зат болып табылады. Енді мөлшерде біз осы ерітіндіні мына у тәрізді түстегі зат ыдысқа құямыз салтымен. Так. Енді осы у тәрізді түкке екі графитті электродтарды батырамыз. Сол екі графитті электродтарды енді 9 вольттық және крокодилдермен қыстыру арқылы электрод тағы жүргіземіз. Ал енді осының нәтижесінде реакция болғандығын, ақырында реакция жүреді, соны бақылаймыз. Қарап отырғандарыңыздай, бізде екі жақта екі түрлі заттар бөлініп бастап жатыр. Яғни катодта бізде сутек, анодта бром, ерітіндіде натрий гидроксиді пайда болу керек. Біраз уақыт жүргеннен кейін реакцияның жүргендігін анық байқауға болады. Яғни фенолтарин құйылған ерітінді натрий гидроксиді осы реакция электролиз нәтижесінде пайда болды. Яғни фенолтарин бізде сілтілік ортаны осы қызыл күлгін түске боялды. Таң қурай түске. Және де пайда болған бром бізде ақырындап ыдыс түбіне шөгіп бастап жатыр. Яғни бромның молекулярлық массасы ауыр болғандықтан ол біртіндеп суда еріп, ақырындап суды сары түске, өзінің қанық түсіне бояп жатыр. Мына жақта фенолтарин боялып тұр. Біраз уақыт өткеннен кейін екі жақта да түйісіп, ақырын мына жаққа дейін екі түстің түйісуі байқауға болады. Біраз уақыт өткеннен кейін.